Ирактың үкімет башысы телеарналар арқылы халықты сабырға шақырды. Ол Бағдатта наразыл шарасына шыққан екі азаматтың қайтыс болуынан кейін үндеу жасады. Марқымдар қорғау қызметкерлермен болған текетіресе қайтыс болған қайғылы оқиға Тахир алаңында болыпты. Аталмыш алаң өткен жылы үкіметке қарсы наразылық шарасының символына айналды. Премьер-министр адам өліміне қатысты тергеу жұмыстары басталған, оның нәтижесі 72 сағаттың ішінде белгілі болады. Кеше біздің жастарымыз шыққан наразылық шарасы бұл олардың заңды құқығы. Қауіпсіздік күштері бірде-бір адамға қарсы оқ аша алмауы керек. Алайда оқиғаның куәгерлері полиция қызметкерлері ашуға булыққан топтарды тарату үшін әскери қаруды қолданғанын айтып отыр. Демонстрация Бағдаттан өзге де қалаларда өтті. Адамдар кейде 50 градусқа дейін баратын аптап ыстықта электр желісінің жиі сөнуіне түсінбей отыр. Біздің талаптарымыз түсінікті, біздер 25 қазаннан бері наразылық шарасына шығып келеміз. Біздің талаптарымызды білмейтін жан жоқ. Біздер адамдардың құқығы үшін көшеге шығып жүрміз. Біздер аш құрсақ отырмыз, жарықта жоқ. Көп жылдан бері үкіметке қарсы шыққан наразылық шарасы өткен жылдың қазанында басталып, бірнеше айға жалғасқан еді. Мыңдаған адам жұмыссыздықты жойып, саяси элита арасында жемқорлықпен күресуді талап етуде. Осы уақытқа дейін наразылық шарасы кезінде 500-ге жуық адам қайтыс болған. Наразылық шарасы премьер Адил Абдул Махдидің отставкаға кетуіне алып келді. Экс-премьер Ирактың барлау қызметінің басшысы Мустафа Әл-Казмидің орнына келген еді. Билікке келгеніне екі ай болған үкіметтен бұрынғы министрлер кабинетінің ұрлығымен тоқырау үшін жауап беруді талап етті. Әділетсіз. Соңғы аптада Ирактың бірнеше провинциясында тағы да наразылық шарасы тұтанды. Адамдар электр жарығының жиі сөнгеніне қарсы. Бельгияда тағы да карантин талаптарын күшейтіп жатыр. Соңғы 3 аптада елде коронавирусты жұқтырған науқастардың саны артқан. Премьер-министрдің сөзінше, жалпы ұлттық карантинді жарияламас үшін бір және бір аптада 15 адаммен ғана араласуы керек. Сізде араласатын адамдардың саны азайған кезде вирусты жұқтырған жандардың саны да азаяды. Енді жабық мекемелерді ұйымдастырылатын шараларға шақырылатын қонақтардың саны 2 есеге дейін қысқарып, 100 адамды ғана шақыруға болады. Ашық аспан астында 200 адамға ғана жиналуға рұқсат бар. Азық-түлікті бір-бірден сатып алуға жет. Және билік үйден жұмыс жасауға шақырады. Шілденің басында Бельгияда орташа есеппен бір тәулікте сырқатқа 80 адам шалдығатын, соңғы күндері вирусты жұқтырғандардың саны 300-ге дейін көбейіпті. Антверпендегі жағдайға алаңдап отырмыз. Аталмыш аймақта вирусты жұқтырғандардың саны көбейген, және әдеттегіге қарағанда науқастардың саны көбейіп отыр. Бұл адамдар мен өзге адамдар вирусты жұқтырады деген сөз. Бұл адамдар өзге адамдарға да вирусты жұқтырады деген сөз. Өткен аптада Бельгияның үкіметі карантин талаптарын бәсеңдеткен еді. Мейрамхана мен барларда отырған келушілер бетперде киіп отыруы тиіс, және келушілер олардың қайда барған бақылау үшін өзі туралы ақпаратты қалдыруы шарт. Біздер кафе мен дүкендердің иелері қорқып отырғанын көріп отырмыз. Біздер бұны бір кофе ішіп түсіндік. Тәртіп қатал. Мәселен, келетін және кететін уақытыңды және электронды поштаңды жазу керексің. Сырқаттардың көбеюі бұл қалыпты жағдай, алайда жаңа ереже көмектеседі деп ойламаймын. Адамдар барлығынан шаршаған. Менің ойымша, бұрынғы тәртіп барлығы бетперде киіп жүруді ұстану қажет. Бельгияда Еуроодақ пен НАТО-ның штаб-пәтері орналасқан. Бұл елде карантин 18 наурызда енгізілді. Эпидемия кезінде 66 мың адам вирусты жұқтырған. 9800 адам індеттің кесірінен қайтыс болған. Бұл әлем елдерінде адам басына шаққандағы ең үлкен көрсеткіш. Ресейдің Сібір мен қиыр шығысында қызыл жалын өршіп тұр. Өткен аптада тілсіз жау таралған аймақ 2 есеге дейін көбейіп, 680 шаршы шақырымды алып жатыр. На данный момент действует 140 лесных пожаров. Қазіргі таңда 140 орман өрті бар. Орман өртін сөндіру үшін орман өртін сөндірудің 3500 маманы, 500 техника мен 98 әуе кемесі жұмылдырылған. 98 воздушных судов на мониторинге тушения.
Тайга мен тундрадағы аптабыстық пен құрғақ ауарайына байланысты тілсіз жау таралып жатыр. Өткен айда Сибирде ауарай 38 градусты құраған еді. Сала мамандар аптабысты қазіргі рекордты жаңартып, жаңадан өрттің ошақтары пайда болады ма деп болжам жасайды. Қазіргі таңда Чукот автономды округі қызыл жалыннан зардап шегіп отыр. Аталмыш аймақта орманның 485 шаршы шақырымында тілсіз жау таралған. Ханты-Мансийск округінде 110 шаршы шақырымында өрт таралған. 10 шақты өрт Свердловск пен Якутия өңірінде де өрт. Шептер тілсіз жау Магадан, Омск, Иркут облысы мен Камчат өңірінде және өзге де аудандарда тіркелген. Авиа орман қорғау мәліметінің келтірген дерегіне сүйенсек, Ресейдің 83 нысанында қызыл жалынның келетін қауіп маусымы ашылған. 5 өңірде төтенше жағдай жарияланыпты. 52 аймақта өртке қарсы ерекше режим енгізілген. Римдегі жаңа көрмеде ұшақ кеме отарбамен үйлермен аттракциондардың түр-түрі қойылған. Аталмыш әдігерлердің көмегімен тарихқа сапарлап қайтуға болады. Ойыншықтардың көбі соңғы 200 жылда жасалған, алайда көне ойыншықтар да бар. Мәселен, барокко стиліндегі ойыншық үйді 1686 жылы жасаған. Үйді швед патшасы Карл 11-дің зайыбы өзінің қызы Гедвиги Софи үшін тапсырған екен. Гедвиги Софи үшін жасатыпты. Көрмеде ойыншықтың 32 түрі қойылған. Бұл заттар біздің балалық шағымызда болды. Тіпті осы ойыншықтармен 150 жыл бұрын ойнаған. Заттардың көбі солтүстік Европада жасалыпты. Коллекцияның тең жартысы Германия мен Швецияда. Енді бір жартысы Англия, Франция мен Америкада жасалған. Барлық жәдігерлер мұражайдың бірінші қабатында 21 залда қойылған. Оларды 6 түрге бөліпті. Қала мен ауыл, көше мен ұшу, балаларға және отбасыға арналған ойыншықтар мен жұмыс пен саяхаттауға арналған бөлімдер бар. Кеме модельдердің ішінде немістің граф Цепелинді де көруге болады, және өз заманда атақты тұлғалардың мүсіндерін де тамашалауға болады. Біздерде 1934 жылы дүниеге келген француз, канадалық бесеудің ескерткіштері бар. Барлығы аман қалған. Бұл өте сирек кездеседі. Әрине, осыған ұқсас ойыншықтар жасалған. Олар өте жақсы сатылыпты. Және көрмеден екі ритуалды ойыншықтарды да көруге болады. Олар инектіктердің цивилизациясына дейін Перуде жасалыпты. Екі жерлейтін насқы қуыршақтары шамамен 1300-1420 жылдар жасалған. Олар түрлі жоралғы да қолданылыпты. Олар адамдарды тірілердің патшалығынан өлілердің патшалығына дейін апарған. Аталмыш коллекцияны Римнің мэриясы 2005 жылы жекеменшік иесінен сатып алыпты. Ол 99 жылы швед коллекционерінен сатып алған. 30 жылға жуық ойыншықтарды шетелдік саяхат барысында жинақтаған. Францияның солтүстігіндегі ауыл көрінісі және суда қалқып тұрған фортепиано. Ригбур ежелгі сарайында Пиано Дюлак труппасының концерті өткізілуде. Пианист Сесиль Вуте Шопенның ноктюрнін орындауда, ал жағалауда оны бетперде киген көрермендер тыңдауда. Пандемияға байланысты труппа гастрольдердің екі турын тоқтатқан болатын және әртістер биылғы жылы табыс таппайтынына көнген еді. Алайда карантиндік шаралар әлсіреген соң музыканттар қайтадан концерттерін жандандырған. Біздер бұған байланысты көп ойландық. Концерттерді барып берсек пе екен, әлде онлайн берсек пе екен деп көп ойландық. Ригбур сарайының иесі музыканттарды екі аптаға шақырған. Егер әртістерімізді қолдамасақ, олардың жағдайы не болмақ? Биылғы жылы Пиано Дюлак жазғы турын өткізбесе, келер жылы олардың тағдыры не болмақ? Фортепианоға арналған қалқып тұрған құрылғыны музыкант Вюэль Мартин жасаған. Бір күні ол жағажайда отырып пианино ойнап, егер пианино суда қалқыса керемет болар еді деген ой салды, кейін оны жүзеге асырды. Биылғы маусымда әртістер көрермендермен эмоционалды байланысты жақсырақ сезінуде. Мен өте қобалжудамын, өзге жылдардағыдай емес, қаттырақ қобалжудамын. Бұл адамдардың қиын жағдайға қарамастан концерттерге келгеніне байланысты. Француздық труппа ауыл тұрғындарына классикалық әуенді жеткізуді мақсат тұтады.
Бұл жақта Африканың жыртқыш құстарын өте жақын қашықтықтан көруге болады. Зимбабведағы Коимбашири саябағында құстардың 400 түрі мекен етеді. Бұл соңғы 30 жылдағы түрлі қиындықтарды бастан өткерген елдегі жалғыз қорық. Аталмыш қиындықтардың арасында жер реформасы мен экономикалық дағдарыс та бар. Алайда биылғы жылы коронавирус пандемиясына байланысты ол тұрақтылығын әрең сақтауда. Біздегі барлық құстар қиратылған ұялардан келіп түсті. Олардың көбісі жарақат алған еді. Аталмыш саябақ иесі Гарри Стаффорд бұл жерді 1990 жылы сатып алды. 2000 жылы басталған жер бағдарламасы барысында бұрынғы билік өкілдері күштеу арқылы жерді бұрынғы қара нәсілді иелеріне бергісі келген. Гарридің сөзінше күркеге 40 рет шабуыл жасаған, ал бір ретте оның ұлына қауіп төнген соң елден кетуге мәжбүр болған. Алайда кейін билік тарапы Стаффордқа елге қайта оралуға рұқсат берген. Ал 2019 жылы елде экономикалық дағдарыс болған уақытта көптеген құстар аштықтан қаза болған, көпшілігін жабайы табиғатқа жіберуге тура келген. Бұл өте қиын уақыт болды. Құстарға арналған қорек болмады. Тіпті бірнеше жылқымды атып тастауға мәжбүр болдым. Бұл әрекетім құстарымды тамақтандыру үшін еді. Коронавирус пандемиясына байланысты қазіргі таңда қорық тұрақтылығын сақтау үшін техникаларын сатудан. Олардың ішінде экскаватор, қайық, жүк көлігі, трактор мен катер бар. Саябаққа келетін меймандардың үштен бірі қытайлықтардан тұратын еді. Олар ақпан айынан бастап келмей қалды. Біздер ақпан айынан бастап табысымыздың үштен бір бөлігінен айырылдық. Кейін наурыз айында шекараларымыз жабылды. Айта кетелік, саябақ карантинде 4 ай болды. Алайда ашылғаннан кейін де меймандар саны өте аз. Гарри алдағы апталарда меймандар саны көбейеді деп үміттенеді. Үндістандағы Пуна қаласындағы көшелердегі ерекше көрініс адамдардың назарын аудартуда. 85 жасар Шанта Повар ежелгі таяқпен соқтығысу өнерін көрсетуде. Ол латхи катхи деп аталады. Мен металл тарелкені адамдардың назарын аудару үшін таяқпен соғамын. Кейін таяқтардың көмегімен трюктар орындай бастаймын. Адамдарым мені бақылап, кейін ақша береді. Шанта әжей соғыс өнерімен 8 жасынан бастап айналысады. Мен бұнымен айналысымды тоқтатпаймын, себебі бұл менің мақтанышым. Егде жастағы үндістандық әжей күні бойы көшелерде өнер көрсетеді. Тапқан табысын балалары мен немересіне таратып береді. Жуырда Шанту әжейді үндістандық биші байқап қалған. Ол оны видеоға түсіріп, кейін ғаламторға салған. Жауынгер әжей бар ролик бүгінгі таңда көп қаралымға ие болды. Лагерхильд түріне жататын мына таспаққа үшін жабайы табиғатқа оралатын уақыт келді. 3 ай бойы ол Фуэртевентура аралындағы 16 орталығында емделген болатын. Теңіз жорғалаушысын жағажайдан сәуір айында тапқан. Ол аулауға арналған торда қалып қойып жарақат алды. Интенсивті терапияның бірнеше айы қажет болды. Қазіргі таңда оның жағдайы жақсы, және ол қайтадан мұхитқа оралуына қуанышты деп ойлаймын. Блогер-хеттерге қазіргі таңда жойылу қаупі төнген, және олар қызыл кітапқа енгізілген. Кофейте жағажайындағы бұл оқиға өте маңызды, себебі жіберілген таспаққа Атлантиканың бұл бөлігіндегі блогер-хеттердің көбеюіне септігін тигізеді. Айта кетелік, блогер-хетті таспаққалар үнді, тынық және Атлант мұхиттарында мекен етеді.